Haydan can jaktan adam келет. Светimiz жок болса, кеген интернет устамаса, связи жок болса, түгөл проблема. Жолдун сыкыты мынау болса. Келүүчү демалыш адамдардын бизге сурак койганда биз өзүбүз чындай ияламыз. Бул Ала Көлдүн жагасы, жагажайдагы жагдай неге кетип калды? Кәсипкерлерди коркутуп жүргөн кимдер? Балашага неден кысылып, демалуучулар неге жүгүрүп жүр? Жеке кәсипкер болгандан даже коркуп калдык. Кеше балашага кысылды энди. Жүгүрдүк ары бери жүгүрдүк. Демалыс үйлөрүнөн чыккан арам суу жер асты сууна кошулуп жатканы рас па? Көл жагасындагы жүргүзүүчүлөр өз көлүктөрү менен неге кум тасып жүр? Мына төгүп жаткан карс сууларын. Булар мына жер асты сууларын да ластап тур шын айткан кезде. Жигиттер жинап бир-бирибизден кум төктүк. Кум төгүп өзүбүз жол жасаттык, мынаны жасаттык. Премьер-министрди алдаган ким? Көл жагасындагы көп маселени жасыруу кимге кажет? И самое обидное, что нашему премьеру была доложена недостоверная информация. Еліміздегі ең ірі демалыс орындарының бірі Алакөлде шешілмеген мәселе шаш етектен. Әсіресе жарық жиі өшеді. Демалыс базаларының бәрі токпен ғана істеп тұрғандықтан электр желісі көп салмақты көтермейді. Салдарынан кәсіпкерлердің тұрмыстық техникалары өртеніп, қосымша шығынға батуда. Халықтың денсаулығы ең основной байлығы. Әрбір қазақтың денсаулығы. Соған мемлекет тарапынан ақша бөлініп, осы Алакөл жағалауына жеке ветка салыну керек. Бәрі айтады, проекті бар, бүйтіп жатырмыз, сөйтіп жатырмыз деп. Соның проблемасын, мәселесі неге шешілмейді? Жыл сайын қаншама демалыс үйлерінде бір мәмбетте свет өшеді, халықтың бәрі отырады, қаншама демалушылар келеді. Бізге жалғыз қазақстандықтар емес, орыс мемлекетінен келеді, жан жақтан келеді, бұрынғыдай емес. Сол жер өте су шипалы жер. Соның бір пайдасын аламыз деп қаншама аурудан емдейді, өздеріңіз білесіз, естіп жатырсыздар. Соның проблемасы шешілу керек қой. Көл жағасында дәл қазір 260-тай демалыс үйі бар. Мұнда жеке электр желісі тартылмағандықтан кәсіпкерлер жарықты жақын маңдағы Жарбұлақ ауылынан алып отыр. Тұтынушы күрт көбейгендіктен ол электр желісі шыдас бермейді. Әсіресе кәсіпкерлер үшін таңғы, түскі, кешкі ас беретін уақытта қиын. Мұнда кәріз жүйесі тартылмағандықтан арам суды әр демалыс үйі өзі шығарады. Оны таситын көліктер де өте ескі, ал қоқыстың жайы бір бөлек. Жағадағы мына шашылған қағаз бен құтыларды жинап жүрген бір жанды кездестірмедік. Көшедегі тұрмыстық қалдықтар салынған жәшіктер де аузы мұрнынан шығып ылық толып тұр. Мұндағы кәсіпкерлер де демалушылар да қоқыс уақытылы шығарылмайтынын айтып ашынды. Бөлінетін соманың аздығынан тендерге ешкім келмей жатыр. Сондықтан мынау жаңа қоқыс тазалайтын көліктердің өзі өте ескі. Қоқысты құйып алғаннан кейін ол қоқыс жан жағынан ағады. Бұл және демалушылар демалып жатыр, тамақ ішіп жатқанда олар өткен кезде ол жердің иісі енді адам сенбеден ана иіске адам төзгісіз иіс. Көлдің маңайын байқадыңыздар, сондай таза емес. Свет өшеді мында. Енді сондай жағдай мәз емес деп айтуға болады енді. Демалушылар үшін дәретханада үлкен мәселеге айналған. Арбаттағы әжетханалардың кейбірінің есігі тарс жабық. Қысылған ел қайда барарын білмей, арлы-берлі жүгіріп әлек. Кеше балаша қысылды енді. Жүгірдік ары-бері жүгірдік. Кәсіпкер кейбір жер қабылдайды, кейбір жер қабылдамайды дәретхана. Сол еріксіз үй жаққа да апардық. Халыққа арналған нәрсе болғаннан кейін ол күндіз түні ашық тұру керек, свет деген жанып тұру керек, ішінде суы деген ағып тұру керек. Ол туалетті салу үшін үкіметтен бәленбай миллион теңге ақша бөлінді емес па? Ол ақшаны қанша ақша бөлінді, оны да ешқандай біле алмаймыз. Арбаттың тура жанында керуен ғой базарына. Бірнеше жанды. Алакөл жағасында алапат өрт те болды. Керуен демалыс базасының түгі қалмай жанып кетті. Бұдан өзге тағы да үш демалыс базасы толық өртенген. Куәгерлердің айтуынша, он шақты демалыс орнын қызыл жалын шарпыған. Тілсіз жау түн ішінде тұтанып, демалушылар қызыл жалыннан әрең қашып шыққан еді. Көбісінің қол сөмкелері мен құжаттары қалып қойған. Сол кезде 200-ге жуық турист басқа демалыс базаларына орналастырылған болатын. Бұл да үлкен мәселе. Өрт қаупі қазір де жоғары. Менің сіңірімнің ақшасы алтындары қалды. Өзінің құжаттары мен балаларының құжаттары жанып кетті. Біз басқа қаладан келіп демалып жатқан едік. Өрт басталған кезде қолымызға түскен заттарымызды алып, өзіміз әрең қашып шықтық. Бұрын мына тұрған үйлерден жаға 150 метрдей алыс болатын. Қазір небәрі 3-4 метрдей қалды. 5 демалыс үйіне қауіп төніп тұр. Жыл сайын қатты толқын жағаны соғып шайып барады. Жерін су алып, үйінен айырылған кәсіпкер де бар.
ендігі кезек мағанда келді деген Меруерт Айтқазы қызы бұған дейін миллиардтап қаржы бөлінсе де көп жұмыс дұрыс атқарылмай жатқанын айтты. Ендігі үміті әкімдіктегілердің биылғы берген уәдесінде. Биыл осы жағаны күшейтеміз дегендей бір көмек болады дегендей әңгіме болған, қаншалықты оның расталатынын қыркүйек қазан айларында көреміз. Өйткені қысқа дейін бұл жаға тұрады, тұрмайды мен білмеймін. Мына дәл менің кәсібімді жүргізіп жатқан ғимаратым судың астына кету қаупі төніп тұр. Сезон біткеннен кейін ол кісілерге де жаңағы үш пункттарды береміз ба, жаңағы үш пунктты бірігіп қағамыз ба, соны ақылдасамыз. Ол жасалынады. Ұялы байланыстың нашарлығы, интернет жылдамдығының баяулығы да келушілерді қажытқан. Оны кәсіпкерлер де растайды. Туристерден тапсырыс қабылдап, ақшасын алған соң сапалы қызмет көрсетуге тырысады. Бірақ үкімет тарапынан қолдау жетіспейтіні қол байлау болып тұр дейді шағын бизнес өкілдері. Былтыр көл жағасында бензин тапшылығы бірнеше күнге дейін созылған. Сол сәтте кәсіпкерлердің жұмысы тоқтап, келген туристер көлігіне құятын жанармай іздеп әуре сарсаңға түскендігін. Мұндағы әр демалыс үйі жанар жағармайсыз қызмет көрсете алмайтындықтан, жоқ бензин мен дизель отынын 150 шақырым жердегі аудан орталығы Үржардан әркім өзі тасуға мәжбүр. Заправка не работает. Жанармай құю бекеті істемейді. Бұл шағын модуль ашылғанымен бізге түк пайдасы жоқ. Басында бензин аптасына бір-ақ рет әкеліп жүрді. Ол не көлікпен келген туристерге, не бізге жетпейді. Ал дизельді отынды фермерлердің сұранысы бойынша берді. Мұнда мал баққан шаруалар жоқ. Олардың алакөлге қатысығанша. Бірақ аудан әкімінің орынбасары жағдай басқаша деді. Десе де біз жағада болған бірнеше күн дәл осы модульді көзімізден таса қылмадық. Жанталасып жұртқа жанармай сатып жатқан ешкімді байқамадық та. Бірақ заправка болды. Енді соған қасына жаңағы модульді тип қойдық. Енді ол әрине енді жұмыс бастағаннан кішкене ақсап-ақсап әрине жұмыс істеп келеді. Но енді ол өз орнына келеді. Ол жаңағы басында абордундарын дұрыс істеп алмады, адамдары дұрыс үйреніп алмады. Енді енді не істеп келеді? Күніне 60-70 тонна. Міне біз сомен ғана айналысып отырмыз. Тоқтатқан күн болған жоқ. Ақырын-ақырын беріп алды, очередь болды, ажиотаж болды, бірақ енді мүлдем болмай қалып болған жоқ. Жаздың бірнеше айында ғана миллиондаған адам келетін көл жағасынан шығатын тұрмыстық қалдықтар өте көп. Оны төгетін қоқыс полигоны Алакөл мен Барлық Арасан арасындағы үлкен жолдың бойында. Арлы-берлі өткен туристер өртеніп жатқан полигонның түтініне тұншығып, жол азабын тартуда. Айтпақшы, жол туралы сәл кейінірек, әрі кеңірек тоқталамыз. Ал мына шала жанған қоқыстарда шағала да, қарға құзғын бәрі жүр. Олар қайта ұшып көлге баратынын ел біледі. Жаман айтпай жақсы жоқ, ауру тарамасына кім кепіл дейді ауыл халқы. Экологиялық таза аймақ болып есептеледі. Бұл үшін темір жол салу керек. Темір жолдың бойыменен әртүрлі жанармай, жағармайлар өтіледі. Сондықтан да оны ар жақ жолмен и мына жақ автожол қып бекіткен екенді кейбір деректерде айтады. Космонавтардың кезінде кеп мына Алакөлге кеп бірден космостан түскен осында жөнелтеді екен жаңағы радиациясын шешу үшін. Сондықтан енді мынандай қасиетті аймақ Қабанбай атамыздың мекені мынандай болып жатқаны өте ұятты жағдай. Алакөл демалыс орындарынан шығатын арам судың бәрі осы полигонға төгіледі. Алғашында мұнда кірудің өзі қиын болған. Сондықтан қалдық суды таситын жүргізушілер жиналып, жолды өздері жасап алған. Өзіміз қалтамыздан шығарып тұрып жасағанбыз. Осы полигонның басындағы мына төгілген шағыл. В этом году завершим аэропорт на 2,7 миллиарда, и мы там, в селе Үржар, примем практически все типы самолетов. Бұл Шығыс Қазақстан облысын бұған дейін 9 жыл бойы басқарған Даниял Ахметовтің 2021 жылғы ақпан айында ел алдына шығып есеп берген кезі. Жаңартылған Үржар әуежайы кез келген ұшақты қабылдайтынын мәлімдеп тұр. Алайда содан бері 2 жыл өтті, өзгерген ештеңе жоқ. Мұнда сыйымдылығы жоғары, үлкен әуе кемелері әлі келмейді. Біздің ұшқыштарымыз осы Үржар әуежайының ұшу-қону жолағы біздің талаптарымызға сай емес деген көріп отыр. Әуежай айлағының ені мен ұзындығы өте минималды. Мысалы, біздің Airbus A320-ның қанаттарының қолашы өрісі 34 метр. Ал әуежай айлағының ені 35 ғана метр. Өте аз. Сонымен қатар ұшу-қону жолағы бұл компанияның ауыр ұшақтарын көтере алмайды. Осының кесірінен көл жағасындағы кәсіпкерлер зардап шегуде. Келіскен туристері
уақытында келе алмай төлеген ақшаларын қайтарып алған демалушылар өте көп. У нас очень много было отказов. Бізге келеміз деген адамдардың көбі келе алмай қалады. Демалыс орындарын қаңтар, ақпан, наурыз айларында сатамыз. Ал шомылу маусымы басталған кезде темір жолға да, ұшақтарға да билет табылмай клиенттеріміз келуден бас тартты. Олар еш қиындықсыз Түркияға немесе басқа шет елге жету әлдеқайда жеңіл екенін айтып жоспарларын өзгертті. Жергілікті туризм дамытамыз дейміз. Енді дамытқызсақ, біз жағдай жасап көрек. Пойыздың түрі білесіз. Кондиционер төстейді, төстемейді. Кейбір пойызға отырсаңыз, шыжыға мына ыстықта, 35-40 градус ыстықта, кондиционер істемейді. Адамдар Алакөлге жеткенше нервісінен түк қалмайды. Бұт-шыт болып барады. Кондиционер жасау керек. Вагондар санын көбейту керек. Хотя бы мына 40 айына дейін. Неге оны істемейді? Жыл сайын істейміз деп айтады, бірақ істеген шаралары аздау. Вагондар да аз, самолеттің рейстері де аз. Туризмнің толық дамуына кедергі келтіріп тұрған тағы бір мәселе. Ол мына жол. Айналма жол жолаушыларды шаршатып, көліктерін тоздырып, елдің бәрін діңкелетіп бітті. Діттеген жеріңізге жету үшін уақытыңызды сағаттап емес, тәуліктеп жоғалтасыз. Жолдың жары бір бөлік. Алакөлге апаратын Өскемен, Қалбатау, Аягөз, Алматы бағытындағы күре жолда күнде орыс. Дәл осы жылы Даниэль Ахметов бұл жолда 2022 жылы толық аяқталатынына сендіріп еді, бірақ бітпеді. На реконструкцию дорог республиканского значения будет инвестировано 70 миллиардов. Концептуально очень просто. Будет открыто движение между городом Алматой и городом Каменогорск. Правда, 22-м году дорога будет окончательно завершена. Әр жерде жол салатын техникалар тұр. Қозғалып жүргені сирек, жанталасып жүрген жұмысшыларды да табу қиын. Нағыз жұмыс қызатын жаз айы болса бітіп барады. Ертең қыстың сақылдаған сараязы мен ақ түтек боранында шығыста жол салу мүмкін емес екенін елдің бәрі біледі. Сонда жол салушылардың ойында не бар? Техникалардың тоқтап тұрғаны аспай келмей тұр. Келсе болды, бәрі дайын, жұмысшылар таңертең келген әбетте қайтып кеттім. Мен өзім бір аптадан артық осы жерде техниканы ұсақ кеткенде кедерін ұрдап кетемін деп соны күзетті жүрмін. Кеште басқа адам келеді. Бұл айтылғандар Алакөлдегі мәселелердің бір сыпырасы. Демалыс үйлері иелерінің айтуынша жағадағы жағдайды қалыпқа келтіру үшін 70 түрлі мәселені шешу керек. Ал аудан әкімдігіндегілер бәрін біліп отырмыз деді. Ең бастық алдымыз тоқ жеткізуіміз керек. Жолды жеткізуіміз керек. Сол кезде біз арқылы кәсіпкерлерге жағдай жасауымыз керек. Кәсіпкерлер көп жерлерді алып алған кәсіпкерлер бар. Бизнесін салынып өтіп, потому что тоқ жоқ. Әрине канализацияда, әрине суда ол да керек нәрселер. Бәрі істеліп жатыр, істеліп жатыр дейді, но енді неше жыл болды істеліп жатқанына. Осыны, осы теманы неге до конца шешпейді? Республиканский бюджетке бұның статусын беріп, осыны бір вопрос неге до конца шешіп, халыққа жұмыс істемеске. Онда бір адам кемейді, екі адам кемейді, бұған 2-3 миллион халық кетті болады ғой. Жағадағы ел жергілікті биліктен қайыр болмаған соң биыл ел президентіне де хат жазып бұл іске араласуын сұраған. Қазір өздері ассоциация құрып жатыр. Құжатымыз қолымызға тиген соң бар мәселені бір кісідей жұмылып бірлесе көтереміз дейді. Бәлкім сонда бір нәтиже шығар деген үміттері басым.